Саламатсыздар ма, құрметті көрермендер. 631-ші сеп, 5-ші сынып, математика атамұра баспасы. Үш гүлзарға отырғызу үшін гүл көшеттері әкелінді. Әкелінген гүл көшеттерінің 3-тен 1-і 1-ші гүлзарға, қалғанының 3-тен 1-і 2-ші гүлзарға отырғызылды. Одан қалған 3-тен 1-і 3-ші гүлзарға отырғызылды. Тағы 24 түп гүл көшеті қалды. Гүлзарға отырғызу үшін барлығы неше Tüp gül köşeti əkilindi. Son men bizde 3 gülzar verilsin. Gülzar degen 1, 2, 3 de oylayıq. Son men əkilingen gül köşetlerinin demek zettik. Осының 3-тен 1-ін алып тастағанда мұнда отырғызылды қалғаны. Сонымен мұнда да және қалғаны келгеннен кейін y десек, y минус 3-тен 1 y осыдан қалғаны 3-сіне отырғызылды. Демек бұнымыз x минус 3-тен 1 x отырғызылғанда тағы 24 гүл көшет қалды. Соңында бізде 24 гүл қалды. Демек теңдеу құрамыз және соңғы жағынан бастап шығарамыз. Бірінші болса, екінші болса, үшінші гүлзардан бастап. Сонда бізде x минус 3-тен 1 x тең болды 24-ке. 24 гүл қалды. Осыдан біз x-ті тапсақ, неше гүл келгенін анықтаймыз. Екіншіден қалғанын. Сонымен анықтап көрейік. Демек, 1-ден 3-тен 1-ді азайтамыз. Мұнда 1 тұр деген сөз. 1-ді біз 3-тен 3 деп жазсақ болады. Сонда бізде 3-тен 3 x минус 3-тен 1 x тең 24. Осыдан 3-тен 1 3-тен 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 1-ді азайтсақ 3-тен 2 x тең болды 24. Осыдан біз x-ті табатын болсақ 24-ті бөлеміз 3-тен 2-ге. 24-ті демек көбейтеміз 2-ден 3-ке. 24 пен 2 қысқарады, 1 қалады, мұнда 12 қалады. Тең болады сонда 12-ні 3-ке өтсек 36. Демек мұнда бізде 36 гүл келген. Енді y минус 3-тен 1 y-ді 36-ға теңестіріп екіншіге қалған біріншіден қалған гүлді анықтасақ болады. Демек сонымен анықтайық. y минус 3-тен 1 y тең болады 36. Тура жаңағы x сияқты 3-тен 2 y тең болады 36. Осыдан y тең болады 36-ны бөлеміз 3-тен 2-ге. 36-ны көбейтеміз, демек 2-ден 3-ке. 36 мен 2 қысқарады 2-ке. 18 тең 54 болады демек. Мұнда 54 гүл шоуға келген біріншісінен артылып. Енді бастапқыда неше гүл болғанын табу үшін біз z минус 3-тен 1 z тең 54 теңдеуін шешуіміз керек. Демек бізде z минус 3-тен 1 z тең болады 54-ке. Осыдан бізде 3-тен 2 z тең болады 54. Z-ті табатын болсақ 54-ті бөлеміз 3-тен 2-ге. Демек 54-ті көбейтеміз 2-ден 3-ке. 54 пен 2 қысқарады, 1 қалады. Мұнда 25, 27 қалады екен. Тең 27-ні 3-ке көбейтсек, тең 81. Гүлзарға отырғызу үшін барлығы неше түп гүл көшеті әкелінді? Біздерден сұралған сұрақ, демек жауабы бізде
Мында жазайын жауабын. Жауабы сомен бізде барлығы 81 түп гүл көшеті әкелінді. 81 түп гүл көшеті. Тыңдағандарыңызға рахмет. Сау болыңыздар.